жол патрульдік полициясы полкының инспекторлары Төреқұлов көшесі мен Дулати көшесі қиылысында Лада Приора автокөлігін тоқтатып тексереді. Лада 2170, мемлекет нөмірі 143, Оля Эл Англис Аня, 13-ші регион. Осы автокөлікті тоқтатып тексеру барысында автокөліктің жүргізуші куәлігісіз басқарғаны анықталып, айыптұраққа қойылып және автокөліктің екі алдыңғы жаңғы терезесі күңгірттелгені үшін хаттама толтырылып берілді. Соңында не керек, жүргізушіге қатысты әкімшілік айыппұл салынды. Енді ол тиісті айыппұлды төлеп қана автокөлігін ақылы тұрақтан алып шыға алады. Түн ортасында Тәукехан даңғылы мен Адырбеков көшесі қиылысында ірі жол көлік оқиғасы тіркеледі. Мұнда ВАЗ 21099 мен Мерседес автокөлігі соқтығысып қалған. Көліктерге едәуір материалдық зақым келіп отыр. Жол көлік апатына шығу тобы көмекке эвакуаторды шақыртты. Өйткені ВАЗ автокөлігі жүруден кеткен. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайын инспекторлар анықтап жатыр. Кінәлі жүргізушінің сақтандыру компаниясы екінші жаққа келтірілген шығын орнын өтеп беруі тиіс.